Ертең Алматыдағы Балуан Шолақ спорт сарайында ережесіз жекпе-жектен Қазақ хандығының 550 жылдығын арналған халықаралық турнир өтеді. Алтын орда деп айдар тағылған жарысқа АқШ пен Ресей, Оңтүстік Корея, Жапония, Бразилия мен Камерун сондай-ақ қазақ елінің спортшылары қатысады. Дәлірек айтсақ, ел намысын Алаш Прайд кәсіпқой спорт клубының жігіттері қорғайды. Бүгін салмақ өлшеу рәсімі өтті. Ерлан Тілеумбетов пен Әділ Боранбаев, Темірлан Айсәділов пен Қайрат Ахметовтар нағыз бабында көрінді. Қарсыластарда осал емес, ендеше жанкүйерлерімізді тартысты жекпе-жектер күтіп тұр. Турнирдің басталуына 5 күн қалғанда Расул Мирзоев Қазақстанға келуден бас тартты. Саусағымды жарақаттап алдым дейтін көрінеді. Шамасы дағыстандық спортшы біздің Арман Оспановтан қаймыққан болу керек. Өйткені жауапты кездесу қарсаңында кәсіпқой спортшы мұндай қадамға бармау тиіс еді. Дегенмен Арман Оспанов шаршалаңға шығады. Қарсыласы америкалық Жоэ Элмор. АқШ-тан келген азу спортшының да осал тұсын табуға тырысамын дейді Алаш Прайд сұңқары Арман Оспанов.